Армысыздар, Нұреке доктор арнасына қош келдіңіз. Бірінші, бадам. Майға, ақуызға, көмір сутекке бай. Онда Е дәрумені, В тобының дәрумендері, сондай ақ мырыш, мыс, темір, марганец бар. Миндаль жаңғағы ми, жүйке жасушалары мен сүйектердің қызметі үшін қажетті бағалы қорек. Қара шоколад қуаты көп, жүйкеге оң әсерін тигізіп, өзімізді жақсы сезінуге себепші болады. Анар құрамында кальций, магний, калий, марганец, кобальт, А, В, С, Е, Пи дәрумендері жетерлік. Тәбетіңізді ашып, күш қуатыңызды арттырып, түрлі инфекцияға қарсы төтеп беруге көмектеседі. Күніне бір стакан анар шырынын немесе жарты анар жесеңіз жетеді. Қызыл бұрыш холестерин түсіруші, асқазан қышқылдарын реттеуші және микроб өлтіруші екенін де біле жүріңіз. Ол ас қорыту жүйесінің досы. Қызыл бұрыш асқазан жалқаулығын жояды және тәбетті ашады, жұмысқа деген құмарлықты оятады. Көпшілігіміз тоя тамақ жесек, күшіміз артады деп ойлаймыз. Осындайда кейде керісінше жалқаулығымызды оятып аламыз. Жаңа біз тоқталып өткен кеңестерге құлақ ассаңыз, денсаулыққа пайдалы әрі күш қуатыңызды еселеп алған болар едіңіз. Назарларыңызға рахмет.